Технология және оның авторлары, жетістіктер мен сәтсіздіктер. Армысыздар, эфирде хабар 24 телеарнасының Tech News жобасы. Студияда Талғатбек Абдығожа. Бүгін сотқа шағымданып, айға ұшуға дайындаламыз. Атаңызға айналған плеер сатылымда. Енді Winamp NFT-ге айналады. QR кодтары бізден жасырылады. Кезілген элементке смарт тегтерді қолданудың жаңа технологиясы. Google'a тағы айып тағылды. Мейірімділік корпорациясы сотқа шақырылды. Сандық музыка платформасының мұқабасы NFT үлгісінде сатылады. Әңгіме Winamp жайында. Медиа құралдың ерекше графикалық безендірілуі көпшілікке қызықты болып отыр. Сатылым OpenSea аукционында мамырдың 16-сы мен 22-сі аралығында ұйымдастырылады. Содан кейін мұқаба негізінде жасалған басқа да цифрлық дүниелердің кезекті NFT сатылымы өтеді. Түскен қаражат Winamp Foundation қорына аударылып, қайырымдылық жобаларына жұмсалуы тиіс. Жалпы ескі платформа мұқабасының NFT сатылымы жарнамалық тұрғыда қаражат жинаудың тиімді әдісі. Winamp суретшілерді осыған негізделген жұмыстарды ұсынуға шақырды. Әр сатылымнан түскен табыстың 20%-ы NFT суретшілерге бұйырады. Winamp компаниясы бизнесті дамыту бөлімінің басшысы Тьерри Аскарес сатып алушылар түпнұсқа мұқабаның немесе салынған суретке қатысты блокчейн токенін қоса алатынын айтты. Яғни кейін бейнені көшіріп не көбейтуге болады. Тек авторлық құқыққа ие болмайды. NFT суретшілер жұмыстарын Winamp бағдарламасына сәйкестендіреді. Бүгінде бұл бағдарлама 1990-шы жылдардағыдай емес, біраз өзгеріске ұшыраған. Музыка платформасын 1999-шы жылы AOL сатып алып, 2014-шы жылы Radionomy онлайн радиокомпаниясына ұсынды. Жаңа иесі оны мобильді аудио қосымшаға айналдырды. Содан кейін осы жылы қайта іске қосылатынын хабарлады. Google I.O. дәстүрлі конференциясы 11-ші және 12-ші мамырда өтеді. Бұл туралы таяуда мейірімділік корпорациясының өкілдері хабарлады. Ауқымды шара тағыда онлайнға ауысуы мүмкін. Конференцияның бір бөлігі Shoreline Amphitheater сайтынан тікелей көрсетіледі. Google өкілі Алекс Гарсия Кумерт The Verge басылымына берген сұхбатында аталған конференция трансляциясы тегін болатынын ескертті. Сайттағы ақпаратқа сәйкес тіркеу наурыз айында басталады. Google I.O. 2020 жылы пандемияға байланысты тоқтатылған еді және онлайн режимде жалғасты. Былтыр шарада компания бірқатар маңызды мәлімдемелері жасады. Android-ке арналған Material U дизайнын таныстырды. Google Wear OS пен Samsung Tizen'ның Wear OS 3 платформасына бірігетінін жеткізді. Конференцияда негізгі тақырыптардың бірі Android операциялық жүйесінің жаңа нұсқасы болады деп болжанып отыр. QR кодтар көрінбейтін болады. Кез келген зат ойын контроллеріне айналады. Massachusetts технологиялық институты AR және штрих кодтарға 3D белгі басу технологиясын әзірледі. 4-ші курс студенті Мустафа Доған бастаған зерттеушілер тобы көзге көрінбейтін белгі идеясын ұсынды. Ол 3D принтерлер арқылы басылады. Өшіруге немесе өзгертуге болатын әдеттегі штрих кодтарға қарағанда ұзақ уақытқа жарайды. Басып шығаруға арнайы пластик қолданылады. Көрінетін спектрі сәулені өткізбейді. Инфрақызыл камера бұл белгілерді оңай тани алады. Смартфонға Dynamsoft Barcode Reader қосымшасы орнатылған және оған қымбат емес камера қосылған. Дегенмен болашақта қосымша жабдық қажет болмайды. Өйткені көптеген жаңа смартфондар инфрақызыл камерамен шығады. Жобаның идеясы тектелген цифрлық файлдардан кейін келді. Әзірлеушілер ұқсас белгілерді басқа да объектілерге қолдануға болады деп шешті. Роботта сенсорсыз және арнайы қолғапсыз басқаруға болады. Карнеги Меллон университетінің зерттеушілері жаңа жүйе ойлап тапты.
Оны мен камера алдында қол темірді қашықтан басқаруға мүмкіндік бар. Әдетте роботты қолға пәрмен беру үшін арнайы қолғап, қозғалыс маркері немесе көп камералы қондырғы қажет. Бұл жүйеде соңғысымен ғана шектеулігі болады. Калибрлеу қажет болмағандықтан пайдаланушы кез келген жерде тұрып, роботты сәтті басқара алады. Жобаның негізі адам қолының қимылдарын нұсқаулыққа айналдыратын модельден тұрады. Кейін сонымен роботтың қозғалысы басқарылады. Айта кетейік, бұл жолға модель адамдар әртүрлі әрекеттерді орындайтын YouTube бейнелерінен құралды. Демонстрациялық видеода адам тапсырмаларды сәтті орындап, роботты қашықтан басқара алған. Жүйе бір ғана 2D кескінді ажыратады, бірақ адам қолының 3D кеңістікте жасайтын қозғалысында анықтай алады. Технология түрлі салаларда қажетке жарап қалуы мүмкін. Америкалық мейрамхана иелері Google-мен жараспай қалды. Флоридадағы тамақтану орындарының тобы мейірімділік корпорациясын сотқа берді. Компания іздеу жүйесінде жеткізу қосымшаларына көп артықшылық жасағанын айтады. Тамақтану орындарының веб-сайтына тікелей сілтеме мүлдем берілмей келеді. Солтүстік Калифорния округтік сотына Left Field Holdings жолдаған талап арызда былай делінген. Google пайдаланушыларға тікелей онлайн тапсырыс беру мүмкіндігін ұсынды, бірақ ол жерде жасалған өтінім мейрамхана веб-сайтына емес, тек жеткізу қызметіне түседі. Жүйе тапсырыс берушіге ыңғайлы болғанымен тамақтану орындарына кесірін тигізеді. Жеткізу қосымшалары әрбір тапсырыс үшін 20%-ке деген комиссия алады. Сондықтан мейрамхана иелері тұтынушылардан тікелей тапсырыс алғанын қалап отыр. Google мейрамхана өнімдерін платформаларында саудалауға рұқсатта сұрамаған арыз иелері осылай дейді. Мейрамхана қожайындары тарапынан қандай да келіспеушілік туындаса, қызмет алушылар жағына ойысып кететіні бар. Бұған жауап ретінде Google өкілдері салаға тек ақпаратты қолдау көрсететінін айтты. Біздің мақсатымыз тұтынушыларды тағамға тапсырыс беретін жерлермен байланыстыру және онлайн тапсырыс түймесі арқылы процесті жеңілдету, дейді олар. Таңдау бұл ретте азаматтарда қалып отыр. Google аталған қызметтен, яғни жеткізу сервисінен еш қаражат алмайтынын алға тартады. Бірақ Lime Fresh мексикан заңгерлері құқық бұзушылықты анықтады. Айтуларынша, Google мейрамхананың логотипін, мекен жайы мен мәзірін көрнекті жерге орналастырады. Бұл пайдаланушыға жарнама, мейрамхананың рұқсаты және демеушілігімен жасалып отырғандай әсер қалдырады. Анығында бәрі басқаша. Сотта өзге де мекемелер осындай әділетсіздіктен зардап шегуі мүмкін екені айтылды. Және мұндай тапсырыстар кірісті көбейтуге жол бермей жатқандығы атап өтілді. Айға ұшатын зымыран сынағы жалғасып жатыр. NASA-ның Space Launch System жүйесі құрастыру цехынан Флоридадағы ұшыру алаңына жөнелтілді. Алда оны маңызды сынақ күтіп тұр. Осыдан соң ғарыш кемесінің қашан аспан әлеміне ұшырылатыны белгілі болады. Space Launch System зымыраны мен Orion басқару капсуласының жобасы ақыштың көптеген жылдардан бергі сәтсіздігін тоқтатуы қажет. Айды зерттеу жолындағы маңызды оқиға да атануы тиіс. SLS Orion-ды әзірлеуге шамамен 37 миллиард доллар жұмсалды. Зымыран мен модуль NASA Artemida бағдарламасының негізгі бөлігі. Мақсаты айға астронавттарды жеткізу және адамзат баласының жер серігін мекендеуіне жол ашу. Ұшырылым алаңына бекітілгеннен кейін SLS Orion соңғы сынағын өткізеді және ол 3 сәуірде басталып, шамамен 2 күнге созылады. Бүгінге осы хай-тек әлеміндегі басты жаңалықтарды айтуды жалғастырамыз. Егер сіздің де бізбен бөлісеріңіз болса, хабарласыңыздар. Электронды пошта экранның төменгі жағында көрсетілген. Сау болыңыздар.